Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясында көрмені ұйымдастыру және өткізу жөнінде қоғамдық кеңестің қорытынды отырысы өтті. Шара барысында компания басшысы 2016 жылы қол жеткізген жетістіктерді де атап өтті. Шымкентте бірнеше халыққа қызмет көрсету орталықтары ашылды. Бұл өз кезегінде оңтүстік өңір тұрғындарының жұмысын жеңілдетпек. Ақтөбеде қысқы ертегі атты қолөнер бұйымдарының көрмесі ашылды. Оған моншақ, тері, киіз бен жүннен жасалған заттар қойылған. Жергілікті шеберлер мыңға жуық туындыны көрермен назарына ұсынды. Шымкентте президенттік жаңа жылдық шырша шамы жағылды. Жыл сайын дәстүрлі түрде ұйымдастырылатын шарада 200-ге жуық бала елбасы атынан берілген сый-сияпатқа ие болды. Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясында көрмені ұйымдастыру және өткізу жөнінде қоғамдық кеңестің қорытынды отырысы өтті. Шара барысында компания басшысы 2016 жылы қол жеткізген жетістіктерді де атап өтті. Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясында Экспо 2017 көрмесін ұйымдастыру және өткізу жөніндегі қоғамдық кеңестің қорытынды отырысы өтті. Кездесу барысында Қазақстан Республикасы үкіметіне одан әрі қарау үшін қоғамдық кеңестің үш кездесуінің қорытындысы талқыға салынып, он негізгі ұсыныстар қабылданды. Қоғамдық кеңес мүшелерінің алдында Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясы басқармасының төрағасы Ахметжан Есімов сөз бастап, 2016 жылғы компания негізгі жетістіктерін атап өтті. Кроме той работы. Біз қантарда өткізілген қоғамдық кеңестің бірінші отырысында кездескен болатынбыз. Бұл жыл ауыр болғанымен жемісті болды. Мен ойымша сіздер көрмені аралаған кезде оны байқаған боларсыздар. Жуық арада елбасы экспо алаңында жаңа стелланы ашқан болатын. Үлкен жұмыс атқарылғандығын елбасы ерекше атап өткен болатын. Сонымен қатар Экспо 2017 қоғамдық кеңестің төрағасы Ерлан Сыдықов Байқоңыр ғарыш кешенінде ішкі туризмді дамыту үшін тікелей әуе бағыттары Астана Байқоңыр Астана және Алматы Байқоңыр Алматы ашу керек деген ұсыныс айтты. Сондай-ақ Байқоңыр кешенінде шетелдік туристердің рұқсатнамаларын қарау мерзімін 45 күннен 14 күнге дейін қысқарту мәселесін шешуді тілге тиек етті. Наша республика знает по. Біздің мемлекетімізді әртүрлі қырынан тануға болады. Энергетикаға толы мемлекет. Уран кендері бойынша жетекші елдердің қатарына кіреді. Шетелдерге алтын дәнді жеткізуші елдердің бірі. Табиғи ресурстарға бай ел. Енді болашақ ұмтылатын елімізді басқа қырынан танытуымыз керек. Қазақстан мақсатқа қол жеткізсе де тоқтап қалмайды. Әрі қарай қадам басып дами береді. Экспо 2017 қоғамдық кеңесінің бірінші отырысы 2016 жылдың 26 қаңтарында өткен. Айта кеткен жөн, бір жыл ішінде өткен қоғамдық кеңес барысында кеңестік орган мүшелері тарапынан елу құнды ұсыныстар келіп түскен. Шымкентте бірнеше халыққа қызмет көрсету орталықтары ашылды. Бұл өз кезегінде оңтүстік өңір тұрғындарының жұмысын жеңілдетпек. Жаңа жылдың қарсаңында есігін айқара ашқан халыққа қызмет көрсету орталығының салтанатына облыс әкімі Жансейіт Түймебаев бастаған жергілікті билік өкілдері қатысты. Өңір басшысы іске қосылған жаңа мекеменің жұмысымен танысып шығып, қызмет көрсету үлгісін жетілдіруді ұсынды. Здесь можно делать анализ. Какие услуги медленно там делаются, какие оперативно, а потом нужно по методике, по другим вопросам можно помочь. Камила Егенбердиева осы орталық қызметіне жүгінген алғашқы тұрғындардың бірі. Ол маманнан жер және көлік салығы бойынша тиісті кеңестер алды. Бұрында Северге баратынбыз, енді өте алыс еді. Был жақсы болды. Жұмыстан сұрану өте қиын всегда, білесіздер. Бұл енді жақсы керемет болды. Рахмет. Халыққа қызмет көрсету орталығында Еңбекші ауданы тұрғындарымен қоса Төле би Сайрам ауданының халқы да тиісті қызметтерді пайдалана алады. Әзірге мұнда 530 қызмет түрі көрсетіледі. Оның 315-і электронды түрде іске асырылады. Халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы көрсетілетін қызметтер санына бекітеді, түрін бекітеді, и соны бекітіп отқан кезде оларды оңтайлыға тұрады. То есть уақытын қысқартады, құжаттар санын қысқартады. Оған бәріңіз куә боласыздар. Қазір күнде сол 530 қызмет деп отқаным, соның көбісі бәрі оңтайлыға тұрылады. Орталық басшылары келер жылдан бастап 53 пилоттық жобаны қолға алуды көздеп отыр. Халықтың уақытын үнемдеуге бағытталған бұл шаралар кей қызмет түрлерін жетілдіре түседі деп күтілуде.
Ақтөбеде қысқы ертегі атты қолөнер бұйымдарының көрмесі ашылды. Оған моншақ, тері, киіз бен жүннен жасалған заттар қойылған. Жергілікті шеберлер мыңға жуық туындыны көрермен назарына ұсынды. Облыстық өнер музейі тек картиналар жиынтығының қоймасы емес. Мұнда қаламыздың шеберлері жиі жиналып, көздің жауын алатын жұмыстарын көпшілікке ұсынып келеді. Музейде сәндік қолданбалы жұмыстар жәрменкесі мейрам сайын өтеді. Қолдан жасалған әр бұйымның мән мәзмұны да әртүрлі. Мәселен, мата мен терден ұлттық нақышта жасалған заттар бар. Қала тұрғыны Ләйлә Байғанова үшін бұл отбасылық кәсіп. Ұлы да қолөнер шебері, негізгі мамандығы тарих пәнінің мұғалімі, зейнетке шыққалы істігу тоқумен айналысады. 87 жастағы анасы да тігінші болса, әкесі суретші. Көрмеге қойған әр затым шабытымның шынайы көрінісі, дейді ол. Қолөнер бұйымдары өте ұнайды адамдарға, алады олар. Ерекшелікте ерекше болғасын. Мысалы, осы бүгінгі жәрмеңкеге тек қана бір мынандай ойыншықты мен біреуін ғана істедім. Екіншісін қаншама тырыссам да тап осындай шықпайды, басқаша болып шығады. Соның осындай қолөнердің ерекшелігі осында. Әр зат ерекше болып тұрады. Екінші затты ешқашанда біз қайталамаймыз. Көрмеге қатысушылар осындай шығармашылықты насихаттайтын іс шаралар жиі ұйымдастырылса екен дейді. Көрме барысында көздің жауын алар туындылардың жасалу технологиясы да айтылды. Мәселен, киізден кескін салу, қағаздан құлпыртып гүл жасау екінің бірінің қолынан келе бермейтін өнер. Көбінесе фетр пайдаланамын мен. Но стилім енді ұлттық нақышта жасалған сувенирлер көбісі ұлттық нақышта. Енді мына стиль кішкене басқаша болып тұр. Жаңа жыл ол кәдімгі біздің Қазақстан көп ұлтты мемлекет болғасын, осындай стильде шайнике жабатын осындай нелерді, ойыншықтарды істеппін. Бір жағынан пайдасы бар, екінші жағынан ойыншық ретінде де пайдалануға болады. Қысқы ертегі атты қолөнер бұйымдарының көрмесі дүйсенбіге дейін жалғасады. Кіру тегін. Жаңа жыл қарсаңында жақындарыңызға ерекше сыйлық жасағысы келгендер үшін таңдау мол. Шымкентте президенттік жаңа жылдық шырша шамы жағылды. Жыл сайын дәстүрлі түрде ұйымдастырылатын шарада 200-ге жуық бала елбасы атынан берілген сый сияпатқа ие болды. Көріністер балалар үшін бұрынғыдан өзгерек, сондықтан болар айналаға таңырқай қарайды. Ертегі кейіпкерлер мен карнавал костюмдер бал бие президенттік жаңа жылдық кештің тамашасын асыра түскендей, ал ең басты ғажайып бас шырша шамын жағу облыс әкіміне жүктелді. Жетім және көп балалы отбасыдан шыққан, облыстың барлық ауданынан келген әлеуметтік аз қамтылған бүлдіршіндер осылайша ертегі әлеміндей болған мерекелік кештің куәсі болды. Сонымен қатар телеэкран арқылы елбасының балаларға құттықтауын тыңдады. Бұл ең алдымен балалардың мерекесі, кішкентайлардың қуанышы. Сендер тәуелсіз елде өсіп келе жатқан нағыз бақытты ұрпақсыңдар. Мен өздерімді және еліміздегі барлық балаларды жаңа жылмен шын жүрегімнен құттықтаймын. Бүгінгі шырша тойы есте қаларлық ерекше кеш болады деп сенемін. Қуанышымен қатар келетін мерекеде балаларға елбасының атынан сый тартулар, планшет пен жылы сырт киімдер үлестірілді. Ал облыс әкімі Қазақстанның 11-ші және 17-ші миллионыншы баласына сыйлығын табыстады. Мен ұлымды 2013 жылы өмірге әкелдім. Алмаған 2 айдан кейін Қазақстанның 17 миллионыншы тұрғыны ретінде тіркелгенімізді айтып хабар жеткізді. Өте қуаныштымыз. Біз үшін күтпеген жаңалық болды бұл. Ерекшелік адамның өмірінде де орын алса екен деймін. Ал бүгін президенттік шыршаға арнайы шақырып сыйлықтарын табыстады. Қуанышымыз еселене түскендей, барлығына рахметімізді білдіремін. Тек жаңа жылдық мерекеге орай облыс бойынша 4000 бала түрлі сый-сияпатқа ие болады. Ол үшін бюджеттен 16 миллион теңге бөлінген.